Неге қап-қараңғы болып кеткен? Алло, алло. Құтты. Бақытың тағы өсті. Сен кімсің? Айтшы, сұмдықты, бағасы не? Мен айттым ғой саған, ақшамен емес. Онда немен төлеп жатырмын? Жаныңмен емес, айналадағы адамдармен. Онда неге мен? Себебі сен бақыт бәрінен жоғары, бақытты бәрінен жоғары қойдың. Мен ондай емеспін. Бәрі солай дейді, дей алады. Кімнің телефоны? Ала салайыншы. Қайтарып ал. Қайтарсаң, бәрін жоғалтасың. Ал қайтармасам ше? Өзіңді жоғалтасың. Бақыт сондай не екенсің қызық.